Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Бүгінгі сабақта 2019 жылғы 22 маусым күні нағыз ОБТ-да математика пәнінен кездескен есептердің бір бөлігін талдаймыз. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Алсейітов Амангелді Құмарұлы. Бірінші есеп: жазыңқы бұрыштың 120% құрайтын сектордың бұрышын табыңыз. Біз ерше білеміз, А санының 1% тап десе, А-ны Б-ға көбейтіп, нәтижесін 100-ге бөлу керек. Бізде жазыңқы бұрыштың 120% тап дейді. Жазыңқы бұрыш 180 градус, яғни 180 градустың 120% табу керек. 180-ді 120-ға көбейтіп, 100-ге бөлеміз. Алымындағы 2,0 бөліміндегі 100-бен қысқарады. 18-ді 12-ге көбейту керек. 216 шығады. 216 градус. Бұл есептің жауабы С пункті екен. Келесі есеп: берілген теңдеуді шешіңіз. Ортақ бөлімге келтіріп, ұқсас мүшелерді біріктіретін болсақ, біз қарапайым сызықтық теңдеу аламыз. Оны шешуді барымыз білеміз. X-і бар қосылғыштарды сол жаққа шығарамыз, X-і жоқтарын оң жаққа шығарамыз. Ұқсас мүшелерін біріктіріп, белгісіз көбейткішті табамыз. Ол үшін көбейтіндінің мәнін белгілі көбейткішке бөлеміз. Оны барымызда білеміз. Бұл жерде осы есептің жағдайында орнына қойып тексерген өте оңай. Міне 6 деген санды алайық. Міне 6 қойып көрейік. 7, 6, 42, 42-ден 9 азайтқанда 33, 33-ті 3-ке бөлгенде 11, 28-ден 11-ді азайтқанда 17 шығады. Оң жағында X-тің орнына 6-ны қойсақ 30, 30 қосу 38, 68, 68-ді 4-ке бөлсек 17, яғни теңдік орындалып тұр. Олай болса, есептің жауабы D пункті 6 деген сөз. Келесі есебіміз, үшінші есеп: теңдеулер жүйесін шешіңіз. Әрине, мына жерде теңдеулерді мүшелі көбейту мен мүшелі бөлу арқылы екінші жүйеге келіп шешуге болады, бірақ оңай жолы бар. Біз жүйенің екі теңдеуінде де оң жағындағы натурал сандарды жай көбейткіштерге жіктейік. 18 дегеніміз 2 көбейтілген 9, немесе 2 көбейтілген 3-тің квадраты. Ал 12 дегеніміз 4 көбейтілген 3, яғни 2-нің квадраты көбейтілген 3. Сонда қараңыздар, әр теңдеуде сол жағында 2-нің дәрежелері мен 3-тің дәрежелерін көбейтіншісі, оң жағында да тап солай болып тұр. Олай болса, қараңыздар, 2-нің x дәрежесі 2-нің 1 дәрежесі, x-тен 1-ге, 3-тің y дәрежесі 3-тің квадраты, y-тен 2-ге, x-ке 1, y-ке 2 қойсақ шығады. x1, 3 шығады, y-2, 4 шығады. Орындалды. Олай болса, бізде x тең болып тұр 1-ге, y тең болып тұр 2-ге. Есептің жауабы B пункті. Келесі төртінші есеп: белгісіз санның 2-ден 1 бөлігінен 6-ны шегеріп, шыққан санды 20-ға көбейтсе, онда 10 шығады. Белгісіз санды табыңыз. Белгісіз санның 2-ден 1 бөлігінен, яғни белгісіз санды x дейтін болсақ, 10-ы 2-ге бөліп, 6-ны шегеріп, 10-ы 20-ға көбейтсек, 10 шығады екен. Белгісіз көбейткішті табу керек. 20-ға бөліп жіберсек, x бөлінген 2 минус 6 тең 2-ден 1 болады. Бұдан x бөлінген 2 тең болады. 6-ны ұзаққа шығарамыз, 6,2-ден 1, немесе 2-ден 13. Қарапайым пропорция түріндегі теңдеу, бұдан x тең болады, 13 екені көрініп тұр. Себебі 2 бөлшек тең, және олардың бөлімдері тең, олай болса алымдары да тең болады. Сонымен есептің жауабы V пункті 13. Келесі бесінші есеп: берілген теңсіздікті шешу керек. Мынау сол жағындағы квадраттық түбірдің мәні минус 2-ден кіші болу керек. Біз білеміз, квадраттық түбір ол арифметикалық түбір. Арифметикалық түбірден тез сан шықпайды, 0 немесе оң сан шығады. Олай болса, бізде 0 немесе оң сан кіші минус 2-ден. Олай болу мүмкін емес. Яғни
А деген сан теріс емес, айтайық мынадан шыққан квадрат түрінен шыққан сан А деп, ол теріс емес. Екінші жағынан ол кіші минус 2-ден теріс емес сан, теріс саннан кіші бола алмайды. Олай болса, бұл теңсіздіктің шешімі жоқ. С жауабы. Келесі алтыншы есеп, теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. Біз алдымен бірінші теңсіздікті шешіп алайық. Алымы мен бөлімінің нөлдерін жеке-жеке табамыз. Алымының нөлін табу деген сөз, алым нөлге тең есептен деп шешеміз, сонда бізде x тең болады. Нөл және x тең 4 деген шығады. Бөлім нөлге тең есептесек, x тең болады, минус 2 шығады. Оларды сан тізуіне саламыз. Алымының нөлдері боялады, бөлімнің нөлдері боялмайды. Минус 2. 0 және 4. Алымның нөлдерін боялады деп, теңсіздік қатаң емес. Осыны аралықтарға бөлінді. Былай бөлейік міне. Былай болсын. Таңба анықтау керек. Мысалға мына жақтан үлкен санды алайық. 10-ды алайық. Плюс, плюс болады. Яғни таңбалары плюс, минус, плюс, минус. Бізге керегі плюс аралықтары. Бізге мына аралық керек. Және мына аралық керек. Екінші теңсіздік. Алымын нөлге теңестірсек, алымының нөлі минус 3 болады. Бөлімін нөлге теңестірсек, бөлімінің нөлдері 0 менен 6 болады. Жоғарыда бірінші теңсіздік шешкенбіз. Сол шешімнің астына параллель OX-ті да өсін жүргіземіз. Мына екінші теңсіздіктің сол жағының нөлдерін белгілейміз. Теңсіздік қатаң болғандықтан ешқайсысы боялмайды. 0, 6 және минус 3. Аралықтарға бөлінді. Таңба анықтаймыз. Мысалға оң жағынан 6-ның оң жағынан үлкен санды алайық. Мысалға 10-ды алайық. Алымы оң сан болады. 100 минус 60 ол да оң сан болады. Яғни мына жақта плюс болады. Келесі аралықта минус болады. Одан кейін плюс болады. Одан кейін минус болады. Бізге керегі теріс жері. Яғни минус және мына минус. Енді шешімді анықтау үшін біз әрбір осьтегі нөлдерден келесі оське параллель түсіреміз. Кесіңізді перпендикуляр түсіреміз. Сосын мына штрихталған бөліктердің қиылысқан жерлерін қараймыз. Бізде мына жер болып тұр, мына қиылысқан. Мына аралық. Яғни есептің жауабы 4 пенен 6-ның аралығы. Дәлірге айтқанда 4 санын қамтитын 4-ден 6-ға дейінгі аралық есептің жауабы А пункті болып тұр. Келесі 7-ші есеп. Арифметика прогрессияның 5-ші мүшесі 15-ке тең, D 3-ке тең болса, арифметика прогрессияның 1-ші мүшесін табыңыз. Арифметикалық прогрессияның N-ші мүшесінің формуласынан біз A5 тең болады. A1 қосылған 4 да деген формула аламыз. А5 бізде 15-ке тең. А1 әрине әзірге белгісіз, оны табуымыз керек. Д бізде 3-ке тең. Қарапайым теңдеу алдық, бұдан оп-оңай шығарамыз. А1 тең болады. Мына көбейтінде 12 болады. 15-тен 12 азайтқанда 3 шығады. Белгісіз қосылғышты табу ережесі. Сонымен есептің жауабы А пункті 3-ке тең екен. Келесі есеп, 8-ші есеп, Y тең болады. 2018 көбейтілген X куб минус 1 функциясының мәндерінің облысын табу керек. Бұл функцияның графигі Y-тің X куб кубтық параболасының графигінен 2018 есе созып, бір-бірлік төмен сүргіне шығады. Ал біз білеміз, кубтық параболы графигі мына тұр.
оның мәндерінің облысы минус 8-тен плюс 8-ге дейін. Оны созып, жоғары төмен, немесе солға, оңға қозғалғаннан оның мәндерінің облысы өзгермейді. Олай болса, есептің жауабы А пункті минус 8-тен плюс 8-ге дейін. Келесі есеп өрнекті ықшамдауға қараңыздар. Алымында айырманың квадраты 2-нің квадраты 4, 2-ін 2 есе көбейтсек алдындағы минус болады, 4-тің арасында 5 шығады. Яғни екінші қосылғыштың квадраты, бірінші бестің квадраты 5 болады. Тең болады, біз алым жазып қояйық. Тең болады. Алымында 9 минус 4 арасында 5. Енді бөлімін қарайық. А минус Б, А плюс Б. Қысқаша көбейту формуласы А квадрат минус Б квадрат болады. 3-тің квадраты 9 минус 2 көбейтілген 4-ші дәрежелі төресінде 5 квадраты 4 көбейтілген төресінде 5 болады. Сонда ғалымымен бірдей сандық өрнек шығып тұр. Ал бұл нөлге тең емес, ал нөлге тең емес санды өзіне бөлгенде әрине 1 шығады. Сонымен бұл есептің жауабы Е пункті 1. Келесі есеп катеттері 2 сантиметр және 3 сантиметр болатын тік бұрышты, үш бұрышты кіші катетінен айналдырғанда пайда болған дененің табан радиусының осы дененің жасаушысымен жасайтын бұрышының синусын табыңыз. Тік бұрышты, үш бұрыш кіші катетінен айналдырғанда кіші катеті 2, екінші катеті 3. Бұны айналдырған уақытта мынандай қоныс шағында өсті қимасы деп қоныстың. Сонда мұна жасаушысы болып шығады. Мұнау табан радиусы болып шығады. Мұнау. Үш деген. Мұна жер мұна бұрыш керек бізге. Тік бұрышты үш бұрыш. Пифагор теоремасын қолданатын болсақ, бізде мұна жасаушысы немесе ол гипотенуза тең болады. Түбір астында катеттердің квадраттарының қосындысы, яғни 9 мен 4-тің қосындысы ол 13 болады. Енді біз білеміз, сүйір бұрыштың синусы қарсы катеттің гипотенузаға қатынасына тең 2 бөлінген төресінде 13. Бізде бұндай жауап жоқ екен. Бұл жерде бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтылу ережесін қолданамыз. Алымында бөлімінде төресінде 13-ке көбейтсек, алымында 2 төресінде 13 болады, бөлімінде 13 шығады. А оң саны төресінде болса, былай болатын болса, А оң сан, оның квадраты А-ның өзіне тең болады. Бұл ережені есте сақтаңыздар. Сонымен құрметті оқырмандар, біз кезекті сабағымызда 2019 жылы 22 маусым күні ұлттық бірыңғай тестілеуде математика пәнінен кездескен есептердің бір тобын талдадық. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер осы бейнероликтегі материалдар бойынша сұрақтарыңыз болса, бейнероликтің астындағы комментарияға өз ұсыныстарыңызды ескертіп пікірлеріңізді жазыңыздар. Мен әрқайсына нақтылы және уақытылы жауап беруге тырысатын боламын. Ролик ұнаса лайк қойыңыздар. Каналға жазылмаған оқырмандар болса каналға жазылыңыздар. Бұдан әрі де ұлттық бірыңғай тестілеудің материалдарын каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.